Сарсу ауданы, Жаңатас қаласы, балалар жасөспірімдер орталығы, ақпараттық технология үйірмесінің бірінші курс оқушысы Бердалин Қызансар. Робототехника. Робототехника роботтардың құрылысымен, жұмысымен қолданумен айналысатын, оған қоса олардың басқару, сезінумен, мәлімет өңдеумен айналысатын механикалық, электр және электронды инженерия мен компьютер ғылымдарының біріккен саласы. Робототехника сөзі ең бірінші рет Айзек Азимовтың 1941 жылы жарық көрген ғылыми фантастикалық «Жалғаншы» ұлшы сәтті әңгімесінде қолданылған. Робототехника сөзінің негізін қалайтын робот сөзін 1920 жылы Карл Чапек деген чехиялық жазушы алғаш болып ойлап тауып, өзінің 1921 жылы қойылып, көрермендердің ілтипатына ие болған ғылыми фантастикалық «Рурат» пьесасында қолданған. Сол пьесада зауыт бастық адамдарға ұқсас роботтарды ойлап табады да тоқтатпай жұмыс істейді. Басында андроидтар адамды мінсесін тап жұмыс істейді, алайда кейіннен қарсы шығып, өз жаратушыларын жояды. Робототехника қандай да роботтарды зерттеп әзірлемесе де, ол роботтар Айзек Азимовтың үш заңына бағынуы тиіс. Ол заңдар мынадай оймен жазылған. Бірінші, бірде бір робот адамға залал келтіре алмайды, немесе әрекетсіздігімен залал келуіне жол бермейді. Екінші, бірінші заңға қарсы келмесе, робот адамның барлық бұйрықтарын орындауы тиіс. Үшінші, бірінші және екінші заңдарға қайшы келмесе, робот өз қауіпсіздігін қамтамасыз етуі тиіс.